Хабарымызды жалғастырамыз. Халықаралық кітап сыйлау күнін қызылордалық жастар белсенді атап өтті. Осыдан 4 жыл бұрын өңірде құрылған кітап клубы облыстық мүмкіндігі шектеулі жандардың қоғамына ондаған кітапты сыйға тартты. Қоғамдық ұйым мұндай игі шараны дәстүрге айналдырған. 200-ге жуық мүшесі бар клуб соңғы жылдары 3000-дай кітапты оңалту орталықтары, ауруханалар мен мектептерге үлестіріпті. Сонымен қатар жастар да кітап оқуға қызықтыру үшін 100-ден астам шара ұйымдастырған. Олардың дені байқау жарыс түрінде өтеді. Тың бастамаға Алматы, Астана, Атырау, Ақтөбе қалаларында жастары қызығушылық танытып, кітапқа құмар жастардың клубын ашқан. PISA деген халықаралық стандарт бар білім тексерудің оқушыларын. Жастардың аналитикалық, логикалық қабілеттерін тексереді. Неге біздің жастар алғашқы ондықта алмайды? Неге бірінші орында алмайды? Соған бір кішкене үлес қосу үшін біз осы интеллектуалды ойындарды қолға алып отырмыз. Қазақ тілінде, кейде орыс тілінде, кейде ағылшын тілінде ішіне кітапты кіргізе отыра, логикалық сұрақтарды кіргізе отыра сондай нәрсе жасап жатырмыз.